Білесіз бе, діни әдебиеттерді тек қана арнайы орындарда ғана сатуға болады. Сіз қазір заңды бұзып тұрсыз. Сатып алғыңыз келмесе, алмай ақ қойыңыз, бұл жерден кетіңіз, бөгет жасамаңыз. Діни әдебиетті, діни мазмұндағы өзге де ақпараттық материалдарды, діни мақсаттағы заттарды тек қана ғибадат үйлерінде, ғимараттарында, діни білім беру ұйымдарында, сондай-ақ облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және астананың жергілікті атқарушы органдары арнайы белгілеген тұрақты үй-жайларда таратуға жол беріледі. Ойлан, санаңды сақта.